Бір стакан сумен ұйықтағандағы қорылдауды жоғалтуға әбден болады. Үнемі қорылға басатын адамдар мынаны ерекше ескеріңіз. Қорылдау болса тыныс жолының тарылуынан пайда болады. Ұйықтағанда тыныс жолы қайта-қайта тоқтап қалғандай болатын біртүрлі қалыпсыздық жағдай. Бүгін көпшілікке қорылдауды жоғалтуға көмектесетін өнімді бір амалды айтатын боламын. Ол болса шылан дәні шайын қайнатып ішу. Бұл шайды әзірлеу үшін ішіне шылан дәні, шылан, арпа, қарағай саңырауқұлағы, ләләгүл, гардения ағашын қосып қайнаған суға 10 минут бұқтырып қойып, ұйықтардың алдында ішетін болсақ, өнімі өте жақсы болады.